Сәлеметсіз бе, құрметті оқырман. Бүгін сіздерге мен Canva платформасында қалай инфографика жасауға болады, соны көрсететін боламын. Ең алдымен Canva-ға кіріп алыңыздар, Google аккаунт арқылы кірсеңіздер жылдамырақ болады. Және Google аккаунтпен кіргеннен кейін Canva-ның негізгі бөлімінде бізде дизайн жасау бөлімін басамыз. Ары қарай бізде міне презентация және де инфографика. Инфографиканы таңдап аламыз. Инфографиканы таңдап алғаннан кейін бізге сайт ашылады. Және де мына жерде презентациядан ерекшелігі инфографика осылай ұзыннан ұзақ болады. Және де сіздер бірден жасауға кіріспестен бұрын дизайн таңдап алсаңыздар болады. Мысалға мен ақпаратты қалай жеткізгеніме байланысты мен осы жерден дизайн таңдай аламын. Мысалға бір алгоритмді алатын болсақ, осы жерге мен жазамын. Сіздер былай жасасаңыздар болады. Сабақ жоспары деп. Әрине бұл жерде мына шрифттар дұрыс қабылдамауы мүмкін. Яғни қазақша шрифттарды осы жерден іздейсіздер. Яғни сәйкес келетін шрифттарды осы жерден таңдап аламыз. Мына жерге мысалға сіздер алсаңыздар болады, кіріспе деп. Енді бұл тек қана жоспар емес, жалпы сіздер кез келген ақпаратты түсіндіргілеріңіз келсе, осындай қысқаша түрде жеткізгілеріңіз келсе, осы жерге жазсаңыздар болады. Яғни мына жерде дизайн өзгертсеңіздер болады, басқа да өзгертулер жасасаңыздар болады. Дизайн, көптеген дизайндар бар. Осылай ары қарай жалғастыра бересіздер. Бастысы бұл бір беттік слайд деп айтсақ болады. Яғни осы жерде керекті адам сіздерге түсінікті осы жерден алатын болады. Видео пайдалы болса сақтап алыңыздар. Қандай бағытта видеолар күтесіздер, комментария жазыңыздар. Арнаға тіркеліп алыңыздар.